армысыздар. Екінші рет қайтадан эфирге қосылуды бастадық. Сіздер қосылғанша мен әңгімені жалғастыра берейін. Дұрысы, алдыңғы эфирге шолу жасап шығайын. Бірқатар сұрақтарды талдап талқылап үлгердік. Ең соңғы сауалымыз идеалдықты деген мәселеге келіп тоқтадық. Бүгінде бала тәрбиесіне қатысты көп сауалдар қойып жатырсыздар. Соның ішінде балалардың алдында беделді сақтау үшін, құрметті болу үшін не істеу керек деген сұрақтарыңыз маған өте ұнады. Тағдырға қатысты кішкене айтуымызға тура келді. Тағдыр бұл сенің мінезің деген нәрсеге қатысты айтуымызға тура келді. Ашушаңдыққа қатысты біраз нәрсені айттық, бірақ ол нәрсенің біз бүгін тек қана тәнге қатысты тұстарына тоқталып үлгердік. Одан басқа да ашушаңдықтың да жанға қатысты, рухқа қатысты тағы басқа да жолда қырлары бар. Ол мәселеге бұйырса алдағы уақытта да толығымен тоқталамыз. Сонымен біздер идеал туралы айтып жатыр едік. Мен бір мәселені, бір оқиғаны айтып бастаған болатынмын сіздерге. Бұдан 14 жыл бұрын шамасы болған оқиға, белгілі бір жазушының үлкен белгілі атақты қаламгердің алдына сұхбат алу үшін барған кезім еді. Әдеби тарихи зерттеулер жүргізіп отырған кезіміз болатын. Мен ол кісінің шығармашылығын зерттеп жүргенмін. Бала кезімнен өте жақсы білетінмін шығармашылығын, көп оқығанмын. Мен ол кісіні жалпы шығармашылық тұлға ретінде ғана танығанмын, бірақ жеке өмірінен мүлде хабарсыз болғанмын. Қандай адам, жан дүниесі қандай, нені жақсы көреді, нені жек көреді, нені пір тұтады деген сияқты нәрселер мені ешқашан қызықтырған емес. Ойлап қарасам, сол нәрселер мені жалпы қызықтырмаған екен. Бір сөздерінің арасында ол кісі сұрап қалды. Осындай өзінің бір жеке қырына қатысты нәрсені айтып қалды да, табиғатқа қатысты мекен ол кісінің бір қызығушылықтары бар болып шықты. Осындай нәрсені сен білмейсің ба деп ол мені сұрап қалды. Жоқ, білмеймін дедім. Менің сондай нәрсемен айналысатынымды білмейсің ба деп сұрады ғой дұрысы. Білмеймін, хабарым жоқ екен десем, қалайша сенің хабарым жоқ деп таң қалады. Мен өзім идеал тұтқан адамдарымның бүкіл өмірін бәрін зерттеттім деп. Мен айтамын, менде идеал тұту деген ұғым жоқ біріншіден. Екіншіден, оның жеке өмірі маған қаншалықты қызықты болуы мүмкін. Ол кісі жеке өмірде нені жақсы көреді, немен айналысады, немен тыныстайды. Оның қандай мәні болуы мүмкін? Мен енді ол кезде мен шығармашылық иесі ретінде қарадым ғой. Мен сіздің шығармашылығыңызды зерттеуші адаммын. Адамның қандай адам екені оның бүкіл шығармасынан көрінбеді ме? Бар жан дүниесі сол жерде сайрап тұрмайды ма? Деп ойлайтынмын, әлі күнге солай ойлаймын. Бірақ біз ол кезде бір нәрсені білмеппіз. Құдайдың құдіретімен кейбір адамдар өзі лайықсыз сөздері де айта береді екен. Әсіресе шығармашылықта. Өзінің жан дүниесі мүлде басқа болса да, тіпті өзінің жан дүниесі лас болса да, оған сәйкес болмаса да, керемет тазалық туралы әңгіме айтады екен. Өзінің жан дүниесі өте тар болса да, кеңпейілділік туралы айтады екен, айта алады екен адамдар дегендей. Неге осылай екен деп таң қалып бір естірте ойланатын кезіміз болады ғой. Сөйтіп отырғанда бір қарапайым кісінің берген жауабы бар еді. Әлі күнге таң қалам соған. Бұл да бір құдіретті күштің белгісі ғой деді. Лайықсыз адамдардың аузына лайықты сөзді салғаны деді. Мүмкін солай шығар. Неге екені белгісіз, тағы да сол ойыма оралайын. Менде ешқашан идеал деген ұғым болған жоқ. Ешкімді мен пір тұтқан жоқпын. Мен жақсы көретін адамдарым болды, жақсы көретін кейіпкерлерім болды. Разы болатын дейінші. Разы болған, сүйсінген, солардан белгілі бір дәрежеге дейін үлгі алған кейіпкерлерім болды, бітті. Ал қазіргі үлгі тұтатын адамдар кім деп айтасыз десе, мен қазақта бір жақсы әйелдердің арасында да, ерлердің арасында да жақсы қайратты қаһарман ерлер бар ғой. Соның ішінде аяғына шейін бұзылмай, аман есен келе жатқан адамдар, ешқандай әрлі бер соққан жерлерге, желдерге, өтпе желдерге құламай, сынбай, елтіп кетпей деген сияқты аман қалған адамдар өте сирек шығар. Мен өзім идеалды тұту деген менде ұғым болмаған соң, мен ондайларды білмеймін, бірақ мен сіздерге қандай адамдар мысалға сол өзіңіз ойлағандай таза адамдардың арасына жатады десеңіз, өткен кеше де мен айттым, мен бір кейіпкер туралы оқыған шығармамды. Қайрат Сапарбаевтың еңбегі деп айттым, Алдан Смайлов туралы еңбек. Сол Алдан Смайлов сондай таза адамдардың бірі, сол кісі шығар деп ойлаймын. Шама шарқы жеткенше күрескен адамдардың бірі, рух үшін, ұлттың рухын сақтау үшін күрескен, және өз кезеңінде ең бастысы өзінің поэзиясымен, өзінің шығармашылығымен тұтастай буынды тәрбиелеген тұлғалардың бірі Мұхтар Шаханов ағамыз болды. Басқа мен қазір шығып алып, түрлі-түрлі деңгейде сөз саптап, керемет халқым аман болайық, өтейік деп, бүйтейік деп жүрген адамдардың ешқайсысын мен ренжімеңіздер пір тұта алмаймын. Және олардың біраз бөлігінің сөзі мен ісі мүлде сәйкес келмейтін жақсы
көріп тұрғандықтан, жақсы білетіндіктен қабылдай да алмаймын өте көп жағдайда. Бұл сыншылық деуге болмайды, бұл қабылдау ерекшелігі шығар сірә. Көп адамдарды мен қабылдамаймын. Және мен ешкімді пір тұтпаймын. Ондай ұғым менде мүлде жоқ. Табиғатымда жоқ та, табиғатымда жоқ. Жаңа айтқандай, жақсы көретін, құрметтейтін адамдарым бар. Тағы бірлі жарым сондай адамдар есіме түсіп жатса, жол жөнекей айтармын. Бірақ тағы не болуы мүмкін? Мысалға, не бір жақсы жазушыларымыз бар, не бір жақсы ақындарымыз бар. Олардың да бойында қаншама жақсы рухани қасиеттер бар. Бірақ сонысына қарамастан, небір ғалымдар бар өзіміз көрген ортада. Сонысына қарамасан қарапайым пендешілік кемшіліктерін жеңе алмай, пендешілік күрестерге араласып жүретін, пендешілікке салынып, талай адамдарға қиянат жасап жүретіндері тағы да бар. Тура сол жаңа тамаша адамдардың сондай тамаша емес қырлары да көп та. Өз көзіммен жүрген көргеннен соң әдеби ортада да, ғылыми ортада да, діни ортада да, мемлекеттік қызметте де, мемлекеттік мекемеде, жеке мекеме бәрінде жұмыс істеп, бәрін көзбен көріп болғаннан кейін мен бір жақты өзімен қарай алмаймын адамдарға. Қарап оның айтқан сөзіне қарап, ой, мынау қандай тамаша керемет сөйлейді деп қол соғып отыра алмаймын. Мен тіпті көп деген жиындарда мүлде қол соқпайтын кезім болады. Несіне соғасыз, ол 40 жыл айтылған әңгімені, 40 рет айтылған әңгімені 41-ші рет айтып отыр. Және оның айтып отырған сөзімен өзі мүлде сәйкес емес. Ол кісінің жан дүниесі қандай екені белгілі. Айтып жатқан сөздер жүректен шығып тұрған жоқ, тілден ғана шығып тұр. Жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді, тілден шыққан сөз құлақта қалады. Ақиқатшыл адал қазақ тарихы жайлы қандай кітаптарды ұсынар едіңіз? Жақсы, қазақ тарихына қатысты айтайын. Қысқасы, менің идеалға қатысты әңгімем осымен аяқталды. Менде идеал жоқ. Идеал тұтпауларыңызды өте қалар едім. Балаларыңыз да идеал тұтпасыншы ешкімді. Адам баласы ол етпен сүйектен жасалған, жаралған адам баласы. Идеал іздей берсеңіз өмірден түңіліп кетесіз. Өйткені тура сол адамның белгілі бір сада керемет жетістіктері, қасиеттері бар да, екінші бір жағынан жерге оралық кемшіліктер бар. Қажеті қанша? Ол да өзімен өзі күресіп жүрген бір адам. Ол да өзінің ашылшыл тәжірибесін жол жөнекей жеткізіп жүрген көптің бірі. Ол да өзін өзі жеңе алмай жүрген көп пенденің біреуі. Жалпы идеал тұту деген ұғымды қою керек та, бірақ кез келген адамнан өнегелі бір нәрсені алып қалған жақсы. Бір сөз үйренсеңіз де, бір қасиет үйренсеңіз де, мен өте көп тәрбиені үнсіз тәрбиелейтін адамдардан алдым деп айта аламын. Үнсіз жүріп тәрбиелейтін әріптестерімнің арасында да әшейін ешкім артық ауыз сөз жоқ, манағы айтқанда тұйық мінезді болуы да мүмкін, бірақ өзімен өзі жүретін адамдар болады, соларға қарап жүріп жақсы адамдардың адамдықтың, адамның қандай болу керектігін түсінесің. Не бір тамаша әжелеріміз болды ғой мысалға. Өте. Не жағдай жанын айналасында не болып жатса да, тау төңкеріп жатса да, жымиып күліп қойып отыра беретін. Міне нағыз, нағыз тәрбие беретін адамдар да солар. Соларға қарап жүріп тәрбиеленесіз. Біреуден бір ауыз сөз үйренесіз мысалға. Бір кісінің айтқан сөзі бар еді. Мен жалпы қазақта қуақы дәл түскен керемет сөздер өте көп қой. Бірақ кейде бір рет естисіз де ұмытып қаласыз, немесе мүлде бір естісеңіз бірін естімеуіңіз мүмкін. Біздің замандасымыз Бегар Шойбековтың. Біз бірге оқығанбыз кезінде университетте. Белгілі ақын, оны жақсы білесіздер. Соның біреу туралы айтқан сөзі бар. Ол да біздің замандасымыз еді, бірақ жаңағы мен айтып отырғандай түрлі-түрлі мінезге ие етті. Сол түрлі-түрлі мінезге біресе жаңағы аспанға шығаратындай, біресе жерге түсірендей мінезге ие адам туралы бір ауыз сөзі бар еді сол Бегарстың. Қазақтың кәнігі сөз саптауымен айтты, былай деп айтты. Ол пәленшенің деп атын айтпай қояйын. Бір қылығы бар, жолында өлгің келеді. Бір қылығы бар, қолында өлгің келеді деді. Жолында өлгің келеді деген сол үшін жаныңды құрбан еткің келіп кетеді ғой, риза болғанда деген сөз ғой, риза болғаннан. Ал екіншісі, бір қылығы бар, қолында өлгің келеді деген, сон жастығында ала жығылып, сон өлтіріп барып өлгің келеді деген сияқты сөзді. Тура мағынасында түсінбеңіздер, қазақта осында керемет әдемі дәл айтылған сөздер көп. Сондықтан әр бір адамның бір қылығы олай, бір қылығы былай болуы мүмкін. Идеал деген аурумен науқаспен балаларды да ауыртпағандарыңыз дұрыс, өздеріңіз де оны ойламай қойыңыздар. Ал қазақ тарихына қатысты әңгімемізді жалғастырайық. Тікелей эфирді сақтауға тырысамыз, алаңдамаңыз. Жаңа да сақталды деп үміттенемін. Жәди, сіз де Сыр өңірінен болдыңыз ғой, иә? Бегарыс жерлесіңіз болғанына қарағанда. Сонымен қазақ тарихына қатысты ақиқатшыл адал кітаптар деп айтасыз, бізде былай ғой. Ақиқатшылдық біздің қоғамда салыстырмалы. Бұған дейінгі қоғамда одан да бетер салыстырмалы болған. Өздеріңіз білесіздер, кезінде тарихшы Бекмахановтардың қандай қудалауға түскенін, кезінде тіпті өзіміздің Ілияс Есенберлиннің өзі қазақ тарихының үлкен бөлігін көркем шежіремен жазып қалдырған Ілияс Есенберлиннің өзі сол көшпенділер кітабын 7 рет түзетуге мәжбүр болған. Ал сол көшпенділердің алғашқы нұсқасы сақталған болса, міне нағыз тарих сол тарихтар болар еді.
Зейнеп Ахметова, Омар Жайын, жарайды, ұнатып тыңдағандарыңыз, тыңдаңыз, алған тағылымдарыңызды ала беріңіз, ұнатсаңыздар. Оған ешқандай тыйым жоқ, ол жақсы. Адамдардан өнеге алып отырғандарыңыз жақсы. Сүйер ұлың болса, сен сүй, сүйсінуге ол жарар, дейді қазақ. Сонымен, егер көшпенділердің алғашқы нұсқасы сақталған болса, нағыз қазақ тарихы сол болар ма еді, кім білсін. Бәлкім сақталған да шығар, бір терең-терең архивтерде оны ала алмай жатқан шығармыз. Қалай болғанда да, ең болмаса сол тарихтың аздаған бөлігін жеткізіп қалу үшін, енді аздап бояуға мәжбүр болды, аздап кей жерде қоюлатып жіберуге мәжбүр болды. Әсіресе хандардың қаталық туралы айтқанда, өткен кеңес үкіметінің саясаты солай болды ғой. Ал кедейлер туралы айтқанда, оларда жоқ қасиеттерді біраз-біраз жапсыру жеруге тура келді. Өткені онсыз кітап жарыққа шықпас еді. Қаншама тарихи мәліметтер жарыққа шықпай қалар еді. Амал жоқ, сондай құрбандықтарға барды, біраз нәрсені алып тастауға мәжбүр болды, бірақ сонда да болса қазақ тарихының елеулі бөлігін көшпенділер арқылы қалдырды бізге. Сол секілді еңбектер, кез келген еңбектен сіз ақиқатты табаласыз, бірақ белгілі бір дәрежеде. Ары қарай өзіңізге берілген сана сүзгісінен көрігінен өткізесіз, салыстырасыз барлығын. Мысалы, Нығымет Мыңжановтың да қаншама жақсы шығармалары бар тарихта. Қойшығара Салғарин қандай керемет дүниелер жазды кезінде. Көмбе кітабы бар, Алтын тамыр деген кітаптың өзі ең алғашқы тамаша еңбектерінің бірі. Бізде зерттеушілік бағытта жазылған, әрине гипотеза, болжамдар көбірек, бірақ болжамдары ақиқаттан артық айтылған сол кісінің тамаша дүниелері болды. Жол үсті тағдыр деген тамаша еңбегі болды. Қазақтың қилы тарихы деген еңбек болды. Күләш Торының еңбектерінде де біраз жақсы нәрсе дүниелері бар. Гуменевтің еңбектерінде де обалы не керек, өзіне тән ақиқатты айтқан тұстары жеткілікті. Өзіміздің басқа авторлардан, Қытайдан келген қазақ авторлары бір шама жақсы еңбектер жазды. Әсіресе Қытайға көшіп кеткен қазақ тайпаларының, қазақ руларының тарихына қатысты, Қытай жерінде сақталған қазақ деректеріне қатысты қаншама жақсы дүниелер болды. Қазақтың қысқаша тарихын, қазақтың қилы тарихы айттығы бұлар туралы. Осылардың барлығынан да белгілі дәрежеде ақиқатты аңғара аласыз. Зита Бекболатовна, неге екенін білмеймін, осы өмірден бүгін ертең өтіп кететіндей сезім болады. Сіз қалай ойлайсыз, неге олай екен ойламайын десем де қайта-қайта ойыма келе береді, деді. Жақсы, қазір тоқталамыз. Тоқталамыз оған, тарих жайы, тарихи кітаптар жайы ойларымызды аяқтайық. Бір нәрсені ұмытпайық, тарихшылар соншама жүрегінің көрігінен сүзіп өткізіп жазған сол дүниелерде өте көп шындығы жатыр. Бірақ жаңағы айтқандай, басым бөлігі көркемдеп беруге мәжбүр болды, бояуын қоюлатып, сұйылтып дегендей. Біраз бөлігі белгі бір деректерді айтпай қалуға мәжбүр болды, сол кітаптың еңбектің жарыққа шығуын қамтамасыз ету үшін. Тағы басқа да нәрселер болды. Ал енді қазіргі жаңа кезеңдегі тарихшыларымыздың арасында бәлкім тарихи деректерді толық әзірге сараптап үлгер алмай жатқан шығар, тіл білмеушілігі кейде кедергі жасап жатқан шығар, сырттан бізде әкеліп жатқан әсіресе мәдени мұра айдарымен қосылған қаншама тарихи дүниелеріміз бар, еңбектеріміз бар, олардың барлығы жарыққа бірдей шығып болды деп айта алмаймыз. Олардың нәтижелері әзірге қосылған жоқ біздің ғылымға. Сонда кемдіктер бар шығар. Тарихтың бір қиын жері, ол жерде нақты дерек болмайынша сөз айтуыңыз қиын болады, ой толғауыңыз қиын болады. Тарих әдебиет емес қой, мен осылай түсінем, былай түсінем деп айтып кете беретіндей, немесе қалыптасқан теорияларды алып сартылдатып шығарманы талдап шығатындай әдебиет емес тарих. Сондықтан тарихтың жүгі ауырлау, тарих дерекке сүйенеді, тарих тіпті шежіренің өзіне де күмәндана қарауға мәжбүр, ғылыми көзбен қарауға мәжбүр. Шежіре дерек көзі бола ма жоқ па деп отыратындар да сол тарихшылар. Сондықтан тарихтың өзінің әдістемесі, өзінің методологиясы бар. Тарихи кітаптарды жазғанда да елеулі дәрежеде оқиғадан алшақтамауға тырысады, бірақ ол мүмкін бола бермейді. Сондықтан жаңа аталған кітаптардың кез келген оқуларыңызға болады, талай кітапты атап өттік. Ілия Сейсенберлидің кез келген шығармасы құнды, оның Алтын Ордасы да, Алмас Қылышы бөлімдері бар ғой өздерінің, барлығы да. Барлығынан да өзіңізге керек нәрсені аласыз, ал қалған дүниені, жетпей жатқан дүниені салыстыра талдау арқылы қарағаныңыз дұрыс болады. Шындық барлық уақытта салыстырмалы түрде танылады. Өмір шындығы да, тарихтың шындығы да, адамдар арасындағы ақиқат та, барлығы да солай. Біз Шыңғыс ханның ұрпағымыз ба? Қалай қаласаңыз солай. Бір ғажабы осылай. Шыңғыс ханды егер сіз тарихи деректердің бір бөлігі солай деп айтады, соған сүйене отырып, өзіміздің түркі арасынан кеткен тайпалардың өкілі деп санайтын болсаңыз, онда автоматты түрде Шыңғыс ханның ұрпағы болып шығасыз. Егер сіз ол дерекке сенбей, жоқ, Шыңғыс хан бұл таза монғолдық бөлек бір тайпаның көсемі өкілі болатын дегенге сенсеңіз, онда сіз автоматты түрде одан қашықтап шыға келесіз дегендей. Сондықтан
тарихи болжамдарды егер өте шынмен бұл нәрсе қызықтырса, өте көп зерттеулер бар. Тек болжамдар ғана емес, өте көп тамаша зерттеулер бар. Қараңыз, көріңіз, бірақ сол зерттеулерінде бір-біріне қарама-қайшы тұжырымдары бар. Қайсы сіздің сізге көбірек ақиқат болып көрінеді? Әркімнің өз сенетін бір ақиқаты болады. Аяқталған ақиқат деген басқа тарих ғылымында аз болады. Өйткені өкініштісі тарих өткен шақпен жұмыс істейді көп жағдайда. Дәл бүгінгі күннің тарихында аяқталған ақиқат болуы мүмкін, өйткені көзбен көріп қолмен ұстап отырмыз ғой. Мысалға карантиннің статистикасына байланысты деген сияқты. Ал ертең кішкене тарихқа айналып, бұл күндерде шегін тарихқа айналғаннан кейін өткен күндермен жұмыс істеуге мәжбүр болып қалған кезде өткен шақтың деректерімен ондай кездерінде біршама өзіне тән күрделіліктер болады. Мына сұрақ кеше де қойылып еді. Ұру мінездер туралы айтыңызшы, қоңыраттың қыздары қандай? Кеше де айттым, қоңыраттың қыздары мен сияқты деп, мен қандай болсам, олар да сондай деп. Ұру мінездер туралы айтайық, аздап айтайық. Сосын манағы сұраққа ораламыз. Манағы осының алдындағы сұрақты мен қайта қойыңызшы деп айттым ғой, ұмытпай қайта қойыңызды сұраймын. Рудың мінездері. Жалпы типология деген нәрсе бар, тектік жақындық деген нәрселер болады. Расында да, бірақ біздің ұру деп отырғанымыз қай ру? Біздің ұру деп отырғанымыз соңғы 2-3 ғасырда ғана әлі бір 10 шақты атадан аспаған, ешбір ата арғы жақ бергі жақтан келіп қосылмаған кішкентай ру болса, я ол ұруға тән мінездер, белгілі бір мінездер, өте көп емес, аз ғана бір ерекшеліктер болуы мүмкін. Бір адамның ұрпағы екені хақ болса, ал енді бізде көп жағдайда біздің рулар дегеніңіз оңнан да солдан да араласып, көшіп, қонып, қосылып, ажыралып жатқан бір үлкен тарих қой. Тайпаның өзінде қаншама сырттан келген кірме рулар болады да, олар араласып кете береді. Тайпаға айналады сөйтеді. Мысалы, қоңыраттың өзінде де қаншама кірме рулар бар өз арасында. Бірақ біздің қазақы тәрбие мінезінде кірме деп шеткете бөлген нәрсе жоқ. Олар да өздерін, мәселен, сол тайпаның құшағында өскендіктен сол тайпаның бір баласымыз деп санайды, ал шын мәнінде олардың тегі басқа еді. Бірақ олар да сол тайпаға сіңді, олардың да қаны араласты. Малы жаңағы кеше бағанағана біреуді оқып отырсам, ауыл аралас, қой аралас деген сөзді құдайым ау, ауылы деген сөздің өзін не істеп жүрген, аяқ аралас деген ба, ыдыс аяқ аралас деген ба, тамақ аралас па, бірдеңе етіп жіберіпті қысқасы. Кей кейде ойлаймын, осы сөз саптап жүрген адамдар кішкене оқыса екен мақал мәтелдерді, тұрақты сөз тіркестерін деп. Сол айтпақша, ауыл аралас, қой қоралас болып кеткеннен кейін мінездерде де кішкене араластық, шарпысу болады. Таза ғана, таза қалыбы сақталған ұлттардың, рулардың, кешіресіздер, өкілдерінде белгілі бір мінездер ұқсас болады. Ал керек болса, рулас адамдардың үйленгені дұрыс па, бұрыс па? Бұл туралы ғылымның өзі дәлелдеді ғой, оның қандай трагедиялық ауруларға алып кететінін келіп дәлелдеді. Сонда да тоқталайын, жарайды. Жарайды, оған да тоқталайық. Сонымен солай, белгілі бір мінездер болуы мүмкін, аз ғана сәйкестіктер, бірақ жаппай солай емес. Осымен тоқтатайықшы, жарай ма? Өйткені бұны айта беретін болсақ, қазір таңнан таңға жырлайтын нәрсенің бірі. Жаңағы қандай сұрақ қойды? Қыз алысу дұрыс па, дұрыс емес па деген нәрсе. Рулық эндогамия, рулық экзогамия деген нәрсе бар. Рудың өз ішінде қыз алысу, немесе ру ішінде қыз алысуға тыйым салу деген нәрсе бар. Тыйым салу деген нәрсе қандық тұрғыдан өте пайдалы дүние. Оны бүкіл ғылым баяғыда дәлелдеп қойған. Жаңа өлім туралы ойларыңыз, иә, дұрыс, бұл сұрақты кейін қайта қойсаңыз жақсы болады. Қарпық арғыннан тараған ба деген нәрсені арғынның шежіресін қарап жіберіп табасыз. Найманның қызы, қош келіпсіз. Тіней руынан тіпті тамаша. Бәріміз бір қазақтың баласымыз. Сонымен рулық мінездер туралы айтуға, бүкіл өз ұлтының өкіліне, руының өкіліне үйрену деген нәрсе. Қан неғұрлым жақын атадан қосылған сайын адамдар ру қолайтын, мына ген қолайтын, тұқым қолайтын аурулар соншалықты жылдам өсіп өрби береді. Мысалы, жапондарда 30 атаға дейін қыз алыспау деген нәрсе бар екен. Біз ойлаймыз, ол жапондар не деген кереметті, ғажап халық, қайдан түскен осы халық деп. Ал шын мәнінде олар тұқымның, қанның тазалығын сақтау арқылы осы дәрежеге жеткен екен. Олар үйленетін қыз бен жігіттің 7 атасын емес, 30 атасын тергеп тексереді екен. 30 атаға дейін атасынан қосылатын болса, ол адамдарға үйленуге рұқсат бермейді екен. Со есімді бір қызбен, со фамилиялы, фамилиясы со болып келетін бір қызбен, со болып келетін бір жігіттің әбден тергеп тексереді ғой, неге бұл екеуі де со? Бұл екеуін бір жерінде қосылатын жері бар шығар деп сөйтсе, 30 атадан кейін қосылады екен. Сонымен олардың үйленуіне рұқсат бермеген, өйткені тазалық керек. Солай тұқым қуалайтын ауырлар, яғни ұқсас гендер бір-бірімен сәйкес келген кезде міндетті түрде қосылған кезде күшейеді ғой олар.
ол қалыпты жағдай ғой. Ұқсас мінездерде аттас сыйлаттар бірін-бір тебет, әр аттас сыйлаттар бірін-бір тартады. Ұқсас мінездерде бір-бірімен келгенде қайшыласып, ол жақсы мінездер болса табыса кетеді, жаман мінездер болса одан сайын қайшылық күшейе береді. Сол секілді қандарыңыз бір-біріне жақын қандар қосылған кезде жақсы жақтары болса ол да күшейеді, ал жаман жақтары болса аурулар басқалар ол да міндетті түрде күшейеді. Сөйтеді дағы ертек айрылмас көп ауруларға ұшырайды. Жетаталық тыйымы жоқ руларда, немере ағасының қызына үйлене беретін руларда сондай аурулар көп болады, және ол олардың есте сақтау қабілеті нашар болады, ғылымға қабілеті нашар болады. Олар қарапайым қол еңбегіне өте жақсы жүрік болуы мүмкін, күнделікті өмірге, саудаға, тұрмыс жағдайларын жақсылап жасап қоюға жүрік болуы мүмкін, бірақ олар ой еңбегіне келгенде, ғылымға жаңағы келді, қабілеттілік деген нәрсеге келгенде олар қашанда төмен болады. Оны қатты айтты деп ойламаңыздар, өзбек халқының мысалынан көре аламыз. Олар сол экономикалық мақсат мүддемен өзінің айналасындағы адамдарға үйлену, олар әулеттен алысқа кетпесін, дүние мүлкіміз әулеттен алысқа кетпесін деген мақсатпен немере ағасының қызына үйлену деген нәрсе оларда қалыпты жағдай. Алыс емес жақын туыстарға үйлену деген қалыпты жағдай. Жалпы өзі қазақта бар жеті ата, сосын қырғыздарда бар ғой төрт атаға дейін тыйым салған, басқаларда бойынша таралмаған. Сонымен өзбек халқы қарапайым, тура өзі мақсат, жаңағы жақын туысқа үйлену деген мақсат ол сол экономикалық мүдде еді ғой негізі. Сосын жаңа туыстар өз айламызда мықты болып, өзімізден өзіміз бір қауым ел болып отырайық, махалла-махалла болып дегендей, және дүние мүлкімізді сыртқа кетпесін деген бір таза экономикалық және таза коммуникациялық мақсат болды. Ол мақсаттарына ол халық жетті. Бұл халық экономикада жаман емес. Бұл халық тұрмыстық жағдайлар жасап алуға өте сол жағынан келгенде өте шебер. Үй салу жағына болсын, қора-қопсын салу, мамандық игеру жақтарынан олар өте шебер. Өте жақсы әсер еткен бұл жағынан. Бұл жағынан былайша айтқанда көп халықтардың оқ бойы алдында тұрады. Ал бірақ ғылым игеру жағына келгенде, тіл игеру жағына келгенде көп кемшіліктер байқалады. Ал енді мен жаңа қан ауруларына қатысты зерттеп көрген жоқпын, сондықтан ол нәрсеге ораламыз. Зита, мен әлі аузым босамай жатыр ғой, көріп тұрсыз ғой, аузым босамай жатыр, босай салысымен жауап беремін мен сізге. Сондай жақсы, онда бұл нәрсені тоқтатайық. Тарих туралы әңгімені аяқтап болдық, ру туралы әңгімені осымен аяқтадық дейік. Зита, сіздікі өлім жайлы ойлар келе береді деген сұрақ еді негізі. Ол бір әр адамда әртүрлі кезеңде пайда болуы мүмкін, ол психологиядан да болуы мүмкін, ол физиологиядан да болуы мүмкін, немесе ол сыртқа әсерден болуы мүмкін. Сіз сұрақты қалай қойған едіңіз? Бұл қорқыныш па, әлде деп қойдыңыз ба, неден пайда болды деп қойдыңыз ба? Сол сұрақтың табиғаты маған тағы бір керек болып тұр. Бірақ мен сіз жазсаңыз тыңдаймын, тағы бір әңгіме жалғастыра берейін әңгімені. Өлім туралы ойлар адамда міндетті түрде келетін кезеңдер болады. Оны айналып өтпейтін кезеңдер бұл жасөспірімдік шақ. Жасөспірімдік шақта адам бұны ол толысу, жетілдіру шақтары ғой енді. Сол толысу, жетілдіру шақтарында қауырт өсумен бірге оған қарама-қайшы ойлар да келе береді. Оның үстіне өмірді жаңа танып түсіне бастаған кезде, небір қауіп-қатердің бар екенін көре бастаған кезде, небір оқыс оқиғаларды, басқа нәрсені көріп, дүниетанымы кеңейе бастаған кезде адамда сөз жоқ өлім туралы ой көп көрініс береді. Сосын өмірдің мәні не деген сұраққа адам таңыла бастаған кезде, салынып іздей бастаған кезде міндетті түрде өлім туралы ойлар келеді де тұрады, келеді де тұрады. Яғни ақылдың азабын тартуға тура келеді бұл жағдайларда. Зита, сұрағыңызды қайтадан қоярсыз, сонда маған одан бұдан да анығырақ болады. Сонымен бұл кезеңдерде өмірдің мәні туралы, әсіресе ол жастықтың алғашқы кезеңдерінде өзіңізді таппай жүрген кездерде, қалап түскен мамандығыңыз дұрыс болды ма, дұрыс болмады ма, сүйіп қосылдым деп ойлаған адамыңыз өзіңіздің шын мәнінде өз адамыңыз ба, жоқ әлде оңбай қателестіңіз бе деген сияқты түрлі-түрлі жағдайлар болған кезде, тіпті кей кейде ата-анаңызға да өзіңізше өкпелеп көңіліңіз қалып жүретін кездер болады. Соның бәрінде адамға бірінші келетін нәрсе өлім туралы ой. Сосын жаңағы секілді айналадағы әйел адалдығының пайдасы жайлы кейінірек көреміз. Айналадағы әртүрлі нәрселер де бұған себеп болады. Егер қазір сіз ол сатылардың бәрінен өтіп қойған болсаңыз, өлім туралы ойлау мүмкін сатылардың бәрінен өтіп қойған болсаңыз, жастық кезеңнен өтіп қойған болсаңыз, балалық кезеңнен өтіп қойған болсаңыз, өміріңіздің мәнін толығымен түсініп болған болсаңыз, көп адам түсініп болмайды, сондықтан өлім жайлы ойға көп барады. Ондай жағдайда өлім жайлы ой сізге
сыртқа сәден көбірек болу мүмкін. Шынында да сыртқа сәден болу мүмкін. Оның ішінде қазіргі айтылып жатқан нәрсе. А, Айжан, сіздің сұрағыңыз екен ғой, кешірерсіз. Өтіп кететінде сезім болады деді. Я, неге олай екен, ойламайын десем де қайта-қайта ойлаймын. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Өте жақсы Айжан, беріп жатқаныңыз дұрыс болды, қалай болғанда да. Бүгін ертең өмірде өтіп кететінде сезім болады деді. Өлім дегеннен көрі тезірек бұл өмірдің тезірек аяқталуы деген нәрсе, я? Чемоданное настроение дейміз бұны. Қоржын үстінде көңілке ма? Жол үсті тағдыр, жол үстінде көңілке деп қараймыз бұл нәрсені. Жақсы, келемін, жайлап болғанда келемін, қазір арғы жақтан жаңағы айтқан ойларымызды аяқтайын. Осыдан бәрінен өтіп болған болсаңыз, онда көбіне көп сыртқы әсерлерден болады. Осы бір кезеңде карантинге байланысты, жаңа коронавирусқа байланысты, содан көп адамдардың қайтыс болып жатқанына байланысты нәрселер адамды мынадай үрейге алып келеді. Айналамызға жақындай бастады ғой, туған туысқандар ауыра бастады, әріптестер ауыра бастады. Бастапқы кезеңдерде ол бір алыста жүрген дүние сияқты көрінді бізге. Қазір ол жақындай бастады. Жақындаған сайын кез келген сәтте болу мүмкін екен ғой. Кез келген адамның ауыру мүмкін екен ғой деген үрей келе бастайды да, өлім деген оп-оңай екен ғой, аяқ асты екен ғой деген нәрсе көбірек келе бастайды. Сосын басқа да оқиға басқаларға байланысты. Бұл бір жағы. Екіншісі, адамның өзінде стресс көңіл-күй болған кезде шынымен ақ өлімге қатысты ойлар келе береді, келе береді. Біз бір жақсы, бір қызығы, жақсы емес қызығы, проблеманы шешуде емес, одан қашуды қатырамыз ғой. Сондықтан проблема көбейген кезде адамға бірінші өле салсам ба екен деген ой келеді де. Біздің осындай бір балалық ойымыз өмірден өткенше қалмайды шамасы. Сол сияқты проблемалар көбейгенде, ширығу, күйзелу деген нәрсе көбейген кезде де өлім туралы ой қалыпты түрде келе береді. Ол қорқыныш секілді, үрей секілді көп ойлардың біреуі. Ой деген ол бір ерекше жаратылыс, бір ерекше тылсым күштермен пайда болып кеп қамайды. Ол қалыпты жағдайда келіп кетіп жүре береді, өтпе жел секілді нәрсе ғой. Күніне қанша нәрсені сезініп тастайсыз, күніне қаншама ойды ойлап тастайсыз. Енді бұл жағдайда не істеу керек деген нәрсеге тоқталайықшы. Себебін әдетте адам өзі біледі. Өмірден өтіп кететіндей болып жүрген себеп не екенін өзі біледі. Кейде былай да болуы мүмкін. Сіздің әулетіңізде, сіздің жасыңызда өмірден өткендер көп болуы мүмкін. Сол нәрсені бір көңіліңізге алып қалған болсаңыз, ол кезеңде өзі будильникке қойған секілді ғой, қайта-қайта ол нәрсе есіңізге түсіріп тұра береді. Сол секілді дүниелер көп. Ондай ойдың келе беруінің себебі көп. Ең дұрысы оған мән бермеу керек. Ең жақсы Айжан, дұрыс, оныңызды түсіндім, рахмет. Зитаның сұрағын көшіріп қойғаныңыз өте дұрыс болды. Ең дұрысы, енді бұдан қалай арыламыз деген мәселеге көшу керек. Қалай арыламыз? Манада біз ойды босатпау туралы біраз әңгімелер айттық қой. Ойды пайдалы нәрселермен көбірек алдандыру. Ойға көбірек жақсы нәрсені алу деген нәрсе. Адам ойын игере алады. Адам нені ойлайтынын өзі шешеді. Қызық сияқты көрінсе де, күрделі сияқты немесе сенімсіз сияқты көрінсе де, шын мәнінде солай. Адам нені ойлайтынын өзі шешеді. Ойланбай тұрып ойлан деген сөзді біздің шығыста, шырайлы шығыста, бұдан көп жыл бұрын, көп ғасырлар бұрын айтып қойған. Сұрақтарыңызды оқып отырмын. Ағалы қарындасты деген қиындығы жоқ. Бұл мәселеге тоқталамыз, бірақ оның ешқандай қиындығы жоқ. Олдан проблема тумайды. Ол басқа. А, кешіресіз. Соңнан, осы сұрағыңыз дайректке қойыңызшы дұрысы, я? Әйтпесе қазір ойымыздың бәрінен кетіп қалайын деп отырмыз. Әрі мен жеке басыма қатысты көп нәрсені айтсам ыңғайсыз болады эфирде. Түсінікті. Дайректке қояйық. Ағалы қарындасты емес, мен әпке мен екі апалы сіңілінің арасын деп ойлап қалдым да, оқып тұрғанмен басқаша ойлап қалдым, сондықтан проблема емес деп шыққаным сол. Мынау мәселеде шынымен ақ кішкене күрделілік бар. Оны дайректке қоясыз, я, сауалды. Сонымен сұрақты жалғастыра береміз, ойымызды жалғастырайық. Қалай құтылудың бірінші жолы, өз ойыңызға өзіңіз ие болу. Ой келе береді, оны ысырып тастау керек. Кешегі секілді ғой, назар шашырай береді, жинап аласыз. Шашырай береді, жинап аласыз. Сол секілді мақсатты түрде жақсы нәрсені ғана ойлауды жоспарларыңыз бар ғой бұл өмірде. Үнемі соны ойлау керек. Мысалға, мықты адамдар қалай керемет табыскер, керемет күшті бизнесмен немесе бір саладасы керемет даңққа, атаққа бөлініп жатыр дегенге келсеңіз, сол адамдардың ең басты ерекшелігі тәуліктің үлкен бөлігінде өз мақсат туралы ғана ойлайды екен. Мынадай бір тәжірибе жүргізілген, ойға қатысты болғандықтан айтып өтейін. Бір топта, белгілі бір топта арасында табыскері де бар, табысты емес қарапайым адамдар да бар, күндікті тұрмыс тіршілікте жүрген адамдар бар. Соларда бір үлкен тәжірибе жасап көрген, оларға ұғындырып түсіндіруге де мысалға белгілі бір тәжірибе жасалғанда содан кейін мақсаттарын анықтау жөнінде. Содан кейін оларға былай деген: сіздерге әр күн сайын бірнеше рет
мысалы бір ай бойы біздің мамандарымыз хабарласады, телефон соғады, сөйтеді, дәл қазір не ойлап отырсыз деп сұрайды. Өтініш, өтірік айтпаңыздар, шынымен не ойлап отырсыз, соны айта салыңыздар деп. Осынша білімді қалай есте сақтайсыз ба? Соңына қарай айтайын бұл туралы да. Сонда жаңағы тәжірибеге қатысушылардың барлығы, енді олардың былай үлкен есеппен алғанда аты жөндері жарияланбайды, ешкім олардың нені ойлағаны үшін ұрсып сөкпейді ғой, сондықтан олар да шында өздерінің шын көңіл күйлерін айтып отырған, бір ай бойы күніне бірнеше оларға телефон соққан, сонымен ең соңында қарағанда жаңағы арасында табысты деген адамдардікін бөлек шығарған статистикасын, орта деңгейдегі табыстылығы бар адамдар бөлек шығарған, табысты деген ақшалы деген сөз емес, жалпы белгілі бір сада жетістікке жеткен танымал тұлға, мейлі ақшалы, мейлі керемет бай болмаса да өзіне жеткілікті деген сияқты. Және қарапайым ғана қоңыр тіршілікпен айналысып жүргендердің бәрінің статистикасын шығарған. Сонда қараса, жаңағы керемет табысты белгілі бір сада жетістікке жетіп жүрген адамдар қай уақытта сұрақ қойса да сол жұмыс туралы ойлап отырады екен. Сол өзінің мақсаты туралы ойлайды екен да. Бүгінгі сәті болмаса да ертең, ертең не істеймін басқа. Мысалы, сұрақ қойса, ертең мен мынада қандай адамдармен жолыға, мынау үшін не істеймін, осы бизнесімді дамыту үшін не істеймін деп сұрап отырады екен. Деп айтады екен да. Немесе тағы бір сұраған кезде қараса, жоспар құрып отырған болып шығады. Тағы бір сұраған кезде қараса, сол адам тура сол мамандығына өзінің кәсібіне қатысты кітап оқып отырған болып шығады. Қысқасы, табысты адамдар қашан сұраса да тура сол өзінің мақсаты туралы ойлап отырған болып шығады. Демек, адам ойының үлкен бөлігін не нәрсеге бағыттайды, ол сол нәрседе табысқа жетеді, және бұл ойдың қуатын күшін білдіреді, және ойды бағыттай алатыныңызды білдіреді. Сондықтан өлім туралы ойлар келе береді, ысырып тастаңыз да басқа нәрсеге сигнал іспетті ғой. Дереу соның орнына қоя қоятын мәселелерді алдын ала ойлап қойыңыз. Әдемі бір суретті мен өткенде қорқыныш туралы, естеріңізде болса, қорқыныш туралы жазған бейне материалымда осы техниканы келтірдім. Образды алмастыру деген. Өлім туралы қорқыныш ой келген кезде сізге міндетті түрде бір қорқынышты суреттер келе бастайды. Ал сіз алдын ала санаңызда әдемі жарқырап шығып тұрған күн жап жасыл дүниенің үнемі соны ойлаңыз, тіпті керек болса телефоныңызға сондай көріністі қойып қойыңыз, айналаңызға әдемі нәрселерді, суреттерді қоюға тырысыңыз, сізге табиғат жетіспеуі әбден мүмкін, табиғат жетіспеушілігі деген ауру да бар, білесіздер. Табиғат жетіспеушілігі де өте қатты әсер етеді, әсіресе Қазаншұңқырда қалаларда, тұйық қалаларда, өте көп күн бұлтты болатын қалаларда адамдар депрессиялық ойларға көп беріледі, өлім туралы ойларға көп беріледі, суицидке көп барады, оның барлығы да белгілі жағдайлар. Сондықтан жаңағы жарқын, жақсы суретті дереу елестете қойыңыз. Өлім туралы ой келді ме, ойды ысырып тастау мүмкіндігіңіз әзірге жоқ болса, дереу оның орнына жаңағы суретті елестете қойыңыз. Телефоныңыздағы суретке, айналаңыздың бәрін жақсы суретке толтырып тастаңызшы, елестете қойыңыз. Өмір қандай тамаша деген нәрсені телефоныңызға жазып қойыңызшы. Сөйтіп ойды қуып тастауды үйреніңіз. Бірінші сатысы сол. Жақсы нәрселерді ойлауды үйреніңіз, жақсы нәрселерді оқуды үйреніңіз, жақсы нәрсемен айналысыңыз, мақсат қойыңыз, мақсатыңызға көбірек ұмтылыңыз. Бұлардың бәрінен тыс психологиялық бір проблема бар деп білсеңіз, психологтың кеңесін алыңыз, психотерапиялық емнен өтіңіз. Кейде олай болуы да мүмкін. Бір өзіңіз ұмытып қалған, шошынып қалған жағдай болуы мүмкін де, өлімге қатысты. Соның салдарынан сіз әлі аяға алмай жүрген болуыңыз мүмкін. Өзіңіз оның санаңыз, ақылыңыз ұмытып қалды, бірақ ол түйсігіңізде, тәніңізде қалып қойды ғой. Тәннің де өзінің жады бар, бұлшықеттің де жады бар деп айтады. Мидың да жады бар, сол жадықта қалып қойған болуы мүмкін. Онда осы айтылған нәрсе әсер етпей жатса, психотерапевтке барыңыз, психологқа да барып көріңіз, психолог басқа, психотерапевт басқа. Психотерапевт сізге шынымен ақ терапия, яғни емдеу әдістерін қолданып, қорқынышыңыздан арылтып бере алады. Ал көп жағдайда біз өзіміз ұлғайтып аламыз. Көп жағдайда бір ой кеп қалды екен деп ойлай берсең, ол сізді кез келген уақытта жаулап ала салады. Ал сіз ойламай қойыңыз. Өстіп те бір көрейікші. Жақсы. Тағы қандай сұрақтар бар еді? Мен сіздерге кейін қайталап қойыңыздаршы деген сұрақтар болды ғой. Мүмкін болса өте жақсы. Онда мүмкіндігіңіз бар болса өте тамаша. Біз өзі, мен кейде айтатыным бар, мен кейде сұрақтарға жауап беріп үлгере алмай жүремін де, айтамын, мен сіздің сұрағыңызға ойланып үлгере алмай жатырмын, ойланайын десем уақытым жоқ деп айтамын. Немесе мынадай бір мәселе туралы ақылдасайық, осындай бір жоба жасайық деп айтады ғой біреуге, соларға айтатыным бар, ойым бос емес, ойланайын десем уақытым жоқ деп. Сол айтпақшы, ойланайын десеңіздер жаман нәрсенің уақыт жоқ болу керек та. Мидың да қолын босатпау керек, мидың да миын өзіне қарай жұмсау керек. Сіздер сұрақтарыңызды қайтадан қойғандарыңызға дейін мен не туралы айтатын? Радология туралы айтыңызшы дедіңіздер ғой сіздер. Сізге де рахмет, деді.
сұрағыңыз біраз әңгімеге азық болды. Радология туралы айтыңыздар едік, чекеге жазуға болады. Шарап Назарова әрине барлық мәселе бойынша жазуға болады. Ақылдасайық, көрейік, сұрайық. Рахмет баршаңызға. Жақсы-жақсы алғыстар айтып жатырсыздар, керемет жансыз деп жатырсыздар, жылы лебіздер білдіріп жатырсыздар. Баршаңызға рахмет. Соны сезіне алсаңыздар, содан бір үлес ала алсаңыздар, соның өзі үлкен мәртебе, үлкен жетістік. Өлгелі жатқан адамның өмірде қандай өкініштері болуы мүмкін, өмірде қандай болсақ өкінбейміз дейсіз ба? Кім өліп көріпті деген ой келеді ғой бұндайда, иә. Бір өлгелі жатқан кісіден сұрапты да біреу, біздің қазақта қуақы, қазақ халқы, қазақы қалжыңдар деген бір тамаша дүние. Ауылдың айтқыштары әсіресе айтадақ. Өлейін деп жатқан қарияға келіп, шал құрдасы өз сияқты. Құрдас болғасын қалжыңдай береді ғой. Өлетін кезде қалжыңда. Ау, пәленше, өлген деген қандай екен деп сұраған ғой. Сөйтсе, айналайын кім өліп көріпті деп айтады еді. Өз өлейін деп жатыр ғой енді, бірақ өліп көрген жоқ қой, өліп барып қайтадан тіріліп келген жоқ қой. Сондықтан кім өліп көріпті дейсіз? Өлгелі жатқан адам өмірде қандай өкініштер болуы мүмкін екенін кім біледі? Ол туралы ғылым басқаша айтады, дін басқаша айтады, психология басқаша айтады. Әркім өзінше жорамалдар жасайды. Адам қашан сол өліп көргенге дейін жорамал-жорамал күйінде қалады. Миллиард қанша адамбыз қазір? 8 миллиардқа жақындап қалдық па? 8 миллиард адамның өлім сатындағы сәтіндегі ахуалы 8 миллиард түрлі болуы мүмкін. Ең әдемісі кеше айтылғандағыдай, жалпы бұған дейін бүкіл өзіміздің қазақ халқының жиіп терген рухани тағылымында айтылғандай, рухани танымында айтылғандай көрсетіліп қойылған, беріліп қойылған, ата-бабаларымыз айтып кеткен руханиятта айтылған, дінде айтылған, дүниеде айтылған бүкіл тазалық құндылықтар, бүкіл ұлттардың тазалық құндылықтары, дүние өмір туралы түсініктері, адамгершілік, махаббат, мейірім, өзара көмек, жомарттық, қолдан келгенше жанашыр болу, қиянат жасамау ең бас адам баласына, сол секілді жақсы-жақсы құндылықтарды сақтап, қолдан келгенше түзу жолмен жүрсеңіз, неге өкініш болсын? Қолымнан келгеннің бәрін жасадым ғой деген ішіңізде бір қанағат сезімі болса, шүкіршілікпен, тәубемен, жақсылықпен, мүмкіндігіңіз болып жатса, басқа да нәрселермен дейін айтпай-ақ қояйын, дайректі айтам көп нәрсені. Сондай, жақсылықтың жолымен жүрсеңіз неге өкініш болсын? Иманмен деген секілді. Солай, сондықтан кез келген бір нәрсені, йогтардың бір ұстанымын айта кетейін. Олар айтады екен, кез келген бір нәрсені істеуге кіріскен кезде дейді, қолымнан келгеннің бәрін жасаймын, бірақ болғанша болар деу керек. Бұл өте керемет түсінік, барлық дүниетанымдарға сыйымды түсінік. Дүниетаным деген сөздің ішінде басқа да танымдар араласып жатыр. Яғни кез келген нәрсені жасадыңыз ба? Қолдан келгенше, жақсы екеніне көзің жетеді ғой, қажет екеніне көзің жетеді, жасампаз, қажетті, дұрыс дүние екеніне көзің жетеді. Қолыңыздан келгеннің бәрін жасаңыз, жасаңыздағы, бірақ нәтиже кейде сіз күткендей болмай қалуы мүмкін. Сізге де байланысты емес жағдайлар бар ғой. Бар нәтижеге шүкіршілік етіңіз, қалған нәтижеге болғанша болар деген сияқты сабыр етіңіз. Болды. Барына шүкір етіңіз, жоғына сабыр етіңіз. Сонда сіздің өзіңіздің көңіліңізде де ешқандай ауыртпалық қалмайды. Қолымнан келгенін жасадым ғой деген сияқты. Рахмет, Ардақ. Ар мен жүрек тазалығы өкіндірмес болар. Әрине, бұл өте тамаша нәрсе. Діннің де айтатыны осы, дүниенің де айтатыны осы деген сияқты. Жүрек тазалығы, ол туралы жалпы адам өзі бәрін біледі ғой негізі. Адам бәрін біледі, кешегі айтқанымызда жас баланың өзі, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін бәрін біліп тұрады. Сондықтан сол, о баста тура деп көрсетілген, таңдалған, берілген жолдармен айнымай, айнып қалсақ жазатайым, қайтадан тәубемізге келіп, қайталамауға тырысып, дұрыс жүріп тұруға тырысып, қолдан келгенше басқа жақсы істермен жуып шаюға тырысып, сөйтіп әйтеуір өзімізге өзіміз теңгерім жасап тұрсақ, өзіміздің таразымызды шайқалтпай, адами таразымызды дұрыс ұстап тұрсақ, аман есен о дүниеге жетіп аламыз деген әңгіме шығады. Сондықтан ары қарай не туралы айтайық? Алдында қандай сұрақ болды? Қайтадан еске салып жүріңіздеріңізге болады. Ал мен радологияға орала тұрайын, иә. Радология, тектану деген енді қазір соң кездері оны ғылымның жеке саласы деп айтып жүр ғой. Өйткені онымен айналысып жүргендер өздері де белгілі бір ғылыми тәжірибелер жасадық деп отыр. Олардың бір нәтижелері бар деп отыр. Енді жарайды. Олар өздері білер. Бірақ үлкен есеппен алғанда жалпы тек деген нәрсе, тектегі бар нәрсенің жалпы адамның қанында бар қасиеттер де, қанында бар қасиет деген керемет сөзіміз бар ғой біздің. Қанды деп не деп айтамыз, қаннан берілген деп айтамыз, ананың сүтімен, атаның күшімен берілген деп айтамыз, атаның қанымен жаралған деп айтамыз. Сондықтан жалпы адамның қанында бұрыннан келе жатқан тегі арқылы, қан арқылы
ген дейді ғой, текте де өзіндік жад болады ғой. Тектің жады арқылы берілетін қасиеттер болады. Қанның өткені туыстас, қандас адамдарда қанның құрамы бірдей болады. Таза медициналық тұрғыдан айтайықшы, таза медицина, таза ғылыми тұрғыдан айтқанда, тегі бір адамдардың қанның құрамы бір болады. Қанның құрамы өзі сан түрлі қанның биохимиясын жасағанның өзінде қарасаңыз, не деген сұмдық элементтер бар менің қанымда деп шошып кетесіз ғой. Манада айтқанбыз, адам дегеніміз адамның ағзасы микроэлементтердің, химиялық элементтердің лабораториясы іспетті дүние. Сондай бір керемет тылсым жаратылыс қой адам деген. Сондықтан да адам өзін таныса, әдемді де таниды деп, немесе кешегі айтқан нәрсенің бәрі осыдан шығады. Сондықтан қандас адамның бойында ұқсас қасиеттердің болуы, ұқсас жақсылықтардың болуы, ұқсас мінездердің болуы, кейде ұқсас аурулардың болуы қалыпты жағдай. Ал енді қараңыз, ұқсас мінездер болса, біз манадан бері айтып отырмыз ғой. Тағдырдың елеулі бір бөлігі мінезден қалыптасады, өзінің іс-әрекетіне тәуелді деп, ол дін негіздерінде де тура солай айтылады. Іс-әрекеттеріне тәуелді болады. Талапқа, ниетке деген адамның адам ниетіне талабына ерікті ғой, іс-әрекетті жасауда қалауына ерікті. Сондықтан мінез жағдай мінезден де белгілі бір дәрежеде тағдырдың белгілі бір бөлігіне мінездің де үлкен әсері бар. Ал енді қарасаңыз, атам сондай болып еді, мен де сондай болдым, менің балам да сондай болып келе жатыр, немесе немерем де сондай болатын сияқты деген сияқты ойлардың арғы жағында жатқан нәрсе, сіздердің мінездеріңіз бір шығар шамасы, қаныңыз бір бойыңыздағы, жолыңыз да шиырлас. Мұхтар Шахановтың осындай өлеңі бар еді ғой, қанымыз бір, жолымыз да шиырлас деді. Сол секілді. Тектен келетін жаман энергия деп психологтар парақшасынан естідім. Сіз бұл нәрсеге қалай қарайсыз? Қазір мына ойдың соңына қарай, бәлкім кішкене уақыт сұрақты тоқтата тұрасыздар, өйткені эфирде сонда тұрады да бұл сауал. Сонда ораламыз. Сондықтан ол қарапайым ғана, былайша айтқанда, химиялық байланыс деуге де болады. Бұл енді катализаторлар әртүрлі болады. Естеріңізде бар ма? Мектепте химиядан катализатор деген нәрсені оқыдық. Ол химиялық реакцияларды күшейтуші. Катализаторлар әртүрлі болады. Ол катализаторлар ретінде бізде тәрбие деген нәрсе рөл атқарады. Тек дегеніңіз бір ғана әкеңізден ғана жалғаспайды ғой. Мысалға, сіз басқа рудан қыз алады, басқа кейде ұлттан қыз алып қалады дегенде, сондықтан жаңа қан араласады, тәрбиеде өзгерістер пайда болады. Сол секілді сосын замана өзгереді. Жаңа әлеуметтік әртүрлі ұстанымдар, әлеуметтік көзқарастар, әлеуметтік өзгерістер, құбылыстар пайда болады. Оның бәрі өсіп келе жатқан толқынға әсер етеді, санасына әсер етеді, сана арқылы бірте-бірте тәнге өтеді. Тән арқылы өткен соң, тәнге өтіп болғаннан соң, тән арқылы аза-база қанға араласады. Сөйтіп келіп-келіп, адам деген бір ғажап дүние, оған осының бәрі де әсер етеді. Сөйтеді де аза-азап өзгеріс әр буын сайын бола береді міндетті түрде. Сондықтан катализаторлар өзгергеннен соң химиялық реакциялар баяғыдай болмай қалуы мүмкін, яғни қорықпаңыз. Атаңыз белгілі бір дерттен қайтыс болса, сіздің ұрпағыңыз сол болуы мүмкін деп ойламай ақ қойыңыз. Ұрпақ өзгеріп келе жатыр. Иә, сақтап та келе жатыр. Қанда бар нәрсені сақтап та келе жатыр. Бірақ өзгеріп те келе жатыр. Сол өзгерістердің жақсы жағынан болуына көбірек атсалысу керек. Тәрбиенің дұрыс болуына, тамақтануының дұрыс болуына, манағы айтқан сияқты мінез құлықтың жағынан ер азамат болса, ерлік мінездерінің биік болуына, тәрбиесіне көңіл бөлу керек. Қыз бала болса, өзіне тән әдемі қылықты қасиеттерін қалыптасуына мән беру керек. Өз заманының ішіндегі озық ойлы дұрыс нәрселерді игеруіне мән беріңіз. Өзіңіз де соны үйреніңіз. Өзіңіз де сізде осы заманның түлегісіз ғой. Қазақта қазіргі осы дүниеге келіп тұрған жаңа туған баламен, жаңағы өлім аузында қариямен бәрі бірге замандас болып саналады. Тек бірі кіші замандас, бірі үлкен замандас. Аға буын замандасымыз деп айтамыз, кіші буын замандасымыз деп айтамыз. Бәріміз бір заманның ауасын жұтып тұрмыз, сондықтан суын ішіп тұрмыз, сондықтан бәріміз де замандаспыз. Сізде балаңызбен замандасыз, тек ол сіздің кіші замандасыңыз дегендей ғой. Сізде осы заманның адамысыз, осы замананың лебіне сізде сәйкес болуыңыз керек. Болып жатқан жаңалықтар, жақсылықтар, сізде үйреніңіз сол жаңа нәрселерді балаңыздың санасына игеріп отырсыңыз. Осылай тегіңіздің азуына емес, асылдануына әрекет жасаңыз, қызмет етіңіз. Бұдан басқа да көп жолдары бар, енді айта берсек, тағы да біраз ұзап кететін сияқтымыз. Рахмет, қарлығаш, осы әдемі лебізді маған көп айтасыздар, ағып жатқан су сияқтысыз, бұлақ сияқтысыз сарқылмайтын деп, өте адамға өте үлкен қанағат беретін жақсы әңгіме.
жақсы лебіз, ер мен әйел жылдар өте бір-біріне ұқсап кетеді деген рас па деді. Алма алманы көріп рең қалады деді ғой қазақ. Алма ер мен әйел түгілі, мысалға достар да бір-біріне ұқсай бастайды. Адам бірте-бірте өзінің досына ұқсай бастайды дегендей. Сондықтан кіммен дос болу керектігін алдын ала болжаған, білген жөн деген сөздер де бар. Әрине, міндетті түрде ұқсау пайда болады. Бірақ ол көп жағдайда, ұқсаулар көп жағдайда көзқарастарға байланысты болуы мүмкін. Сырттағы ортадағы көзқарастарға байланысты, өйткені пікірлер үйлеспесе, адам әдетте бір отбасында қала алмайды ғой, амал жоқ, біріне бірі бейімделеді. Ол баста мысалға белгілі бір мәселеге байланысты пікірлер қайшы болуы мүмкін, бірақ одан пайда жоқтығын түсінгеннен соң, талай ұрыс жанжалдан өткеннен кейін, шыңдалып болғаннан кейін, қайтадан сол пікірлерді өз арасында бір үйлесетін тұстарын тауып, үйлесе бастайды. Пікір үйлесімділігі пайда болады. Мінездер бір-біріне бейімделе бастайды. Біреуі жаңа дауыл болып келгенде, екіншісі дала болып қарсы алуды үйренеді дегендей уақыт өте келе. Басында екеуі де дауыл болып шарпысып, қағысып алады, біраз ағаштар сынап, біраз үйлер жығылады дегендей, одан соң одан түк пайда жоқ екенін біледі. Біреуі дауыл болғанда, бірі дала болды, үйрене бастайды ғой. Сөйтіп-сөйтіп бір-біріне ұқсағанда сірә көбірек бейімделу пайда болуы мүмкін. Сосын сол тұрмыс нәтижесінде, тұрмыс тәжірибесінде бір бағытқа бір көзбен қарау, белгілі бір мәселе жөнінде ортақ түсініктер қалыптасу деген нәрсе болады. Ал енді мінездің ұқсастығы ол үнем бола бермеуі мүмкін. Кәдімгідей өзінің табиғи мінездерін өзгертіп алып, мынадай мінезге көшіп кетті деген бола бермеуі мүмкін. Ой өрістері ұқсай бастайды әрине. Ой өрістері болғанда көбіне көп бұл жерде біраз проблема бар енді. Ой өрісіне байланысты бір-бірінің қарқынына ілесетіндер болады, ілесе алмай қалатындар болады дегендей. Сөйтіп біреуі өмір ой, әй осы оқымай да қойды, осы тегі өзімнің айтқан сөзімнің біреуіне де ілестіре алмадым ғой, бір өзгерте алмай қойдым ғой дейтін тұстары да болып қалуы мүмкін. Дамымайтын адамдар да болады, оны да ұмытпау керек. Бірақ өзгермейтін адам болмайды. Мына мінез құлық жағынан бір-біріне бейімделуі мүмкін, пікір жағынан бір-біріне бейімделуі мүмкін, бірақ ой өріс сана деңгейі жағынан алшақтықтар болып қалуы мүмкін, тұрған күйінде тұрып қалуы мүмкін. Егер әйелі жолдасы күйеуінің немесе күйеуі әйелінің деңгейіне бейімделейін, ой өрісінде соған лайықты, ол оқыған нәрсені мен де оқиын, ол танысын білген нәрсені мен де білейін, оның қатысқан нәрсесіне мен де қатысайын деген сияқты, мен сонымен бірге жүрейінші, қанаттанып солармен қатар бірге жүрейінші дейтін ой болмаса, онда ой өрісі, сондай алшақтықтар пайда болуы мүмкін. Яғни үйлесім кейбір тараптарда болады, кей тараптарда болмайды. Келін енен топырағынан дегеннің түбі неде дейді. Бұның түбі ұлда ғой, мәселе балада ғой. Сіздің балаңыз міндетті түрде сізге ұқсайтын келін алып келуге тырысады ғой. Өйткені ана ер адам үшін өмір бақи. Ана деген қамқор, жанашыр, тірек. Ана деген бір әдемі аялы алақан. Өмір бойы ана деген ұғым адамдар үшін отбасы жылуының, берекесінің, былайша айтқанда қауіпсіз, қам қайғысыз өмір сүрудің бір тұнып тұрған бір ортасы. Ана деген жаңағы айтып отырғандарыңыздай бір кемел бұлақ деген сияқты. Түсінігіміз бе, дұрыс айтасыз, тек бағынамын, ойымыз бірде. Оған көну керек. Шарап Назарова, сізге айтып қалай айтып отырмын, иә, түсініктеріңіз, ойыңыз бірдей бола бермесе, онда тұрған ештеңе жоқ. Бірдей болу шартта емес. Бірдей болатын жақтарында соның қызығын көре беріңіз. Ой, бәрекелі, мына жерде біз үйлестік, қандай тамаша, сен де осылай ойладың, қандай жақсы деген сияқты. Ал енді бірдей болмаған жағында әркім өз ойымен бола берсін. Адамға бір күннің өзіне 70 мың ой келіп кетеді деген, ол 70 мың ойдың бір 100-ге тартасын, немесе 10 ойыңыз жолдасыңызбен бірдей болса болды, жетеді сол. Қалғандары жаңағы 69 мың 900 ой бірдей болмай, 990 ой бірдей болмай ақ қойсын, ештеңе етпейді. Өмірде ол маңызды ойламайды. Бір-біріңіздің жаңағы айтқандай икемделе білсеңіздер болғаны. Икемделе білу керек, басқа көп деген нәрселер бар. Қандай ойды айтып келе жатқан едік алдында? Осының алдында бір мәселені бастадық қой. Астрология туралы да сұрақты соңынан қойсаңыздар. Рахмет, Набат, Мөлдір, баршаңызға Раушан, бәріңізге де рахмет. Жаңа қойымыздан кішкене алшақтап қалдығы. Кейде осы менің айтатыным сол ғой, кейде бір нәрсені түсіндіріп жатқан кездерде, қызу әңгімелеп жатқан кездерде басқа сұрақтарды қоймай сәл тұра тұрсаңыздар деген нәрсе. Өйткені адамның ойы өзгеріп кетеді. Мен сол үшін мен көбірек басқа жақтарға қараймын да, эфирде отырғанда. Сіздердің сұрақтарыңызға көзім түсіп кетсе, қанша айтқанмен ой әрі-бері кетеді ғой. Сонымен кім мықты екен? Мен алдындағы сұрақты кім қайтадан ойымызға салады? Мен не туралы қарқынды түрде айтып жатыр едім? Бала тәрбиесімен отырып қалған әйел орта жаста оянып, мамандығын ауыстырғысы келсе қалай болады? Жақсы болады.
бұл кемшілік пе жауап дейді. Ешқандай кемшілік емес. Неге кейбір адамдар мамандық дұрыс таңдай алмайды? Қалыпты жағдай. Адам баласына көріп келдік деген нәрсе бірден дарымайды. Манада айттық қой, неге кейбір адамдар мамандықты дұрыс таңдай алмайды. Бастапқы кезде мамандықты таңдау кезінде бұл енді адам жас болады ғой. Жас кезінде адам ақылға көбірек мән бермейді, көбіне көп керісінше сезімдеріне мән береді. Немесе кейбір кезеңдерде болған сәнге айналған нәрселерге мән беріп кетеді. Ол туралы кеше де аздап айттық, бұрында айтқан, мен оған көп тоқталмайын. Мысалға бір кездері заңгер деген сән мамандық болды, бір кезеңдері аздап психология деген мамандық сәнге айналды, ол қазірдің өзі сәннен қалған сияқты. Бір кезде қаржыгерлік деген керемет болды. Сол секілді әр дәуірдің еркіне сай нарқы өзгерген алтынның деп айтып жатырмыз ғой. Радология туралы айтып келе жатқан бедік, сол секілді мамандық таңдау кезеңінде де балада түрлі-түрлі нәрсе болады. Кейбір бала мысалға бала кезінде сүйікті әжесі қатты ауырса, немесе әжесі бір ауырдан қайтыс болып кетсе, ол балада бір идеал қалады. Мен өзі есейгенде міндетті түрде дәрігер боламын да, осындай ауырды емдеп жазатын дәрі табамын деген сияқты. Сол оймен жүре береді, бала кейін сол неден шыққанда ұмытып қалады, бірақ дәрігер боламын деген көкейінде бір нәрсе қалады да, соны бір мақсатқа адалдық секілді көрініп, міндетті түрде дәрігер болу керек деп ойлайды, ал есейгенде қараса, дәрігерлікке оның икемі жоқ, немесе тіпті укол салудың өзінен қорқады деген секілді ғой. Сондықтан адам кейде ұмытып қалады. Арманның мақсаты неден басталғанын ұмытып қалады да, бірақ бір көмескі мақсатының соңында кетіп мамандық таңдап қоюы мүмкін, немесе солай балалық армандардың әсерінен. Екіншісі сәнге айналған мамандық таңдап қоюы мүмкін. Үшіншісі таңдаймын деп емес, амал жоқ, балы жеткен, бүгінде ол да сән болды ғой, ұпай жеткен мамандықты таңдауы мүмкін. Немесе өзінің қалаған мамандығын ата-анасы ұнатпағандықтан басқа соған салалас басқа мамандыққа баруға мәжбүр болып қалуы мүмкін, тағы басқа. Немесе иә, өзі жақсы көріп барған мамандығына кейінірек біраз уақыт өткен соң аяқтап болып қараса, ол былайша айтқанда оның бір жан дүниесін қанағаттандырмайтын нәрсе екенін дұрыс түсінбей қалғанын бірақ аңғаруы мүмкін. Ол қалыпты жағдай. Адам деген күнде өзгереді, өседі, ойы өседі, түрленеді, қажеттіліктері өзгереді, санасы өзгереді, тіпті физиологиялық өзгерістердің де өзіндік бір әсерлері болады. Сондықтан ол қалыпты жағдай. Адамдар мамандық таңдауда қалыпты жағдай. Сондықтан біз манада айтып өттік, жақсылап тұрып айтып өттік. Мамандық деген қазіргі адамдар баяғыда ағаш бір жерде көктейді десе, қазір сен бір жерде көктейтін ағаш емессің деген керісінше мақал пайда болған. Мамандық ауыстырыла береді, қалыпты жағдай. Менің мысалға өте сыйлайтын, құрметтейтін бір жақсы әріптесім бар. Атын айта берейін, Назым Айтжановна, Мұханова Назым Айтжанқызы деген әріптесіміз. Өте ізденімпаз адам. Сол кісі мысалы 50-лерге жақындаған шағында өзінің жеке кәсібін ашты. Сол кезеңге дейін бір емес, үш түрлі мамандықты игерді. Оның бірі бойынша ғылым кандидаттығын қорғады. Қазірдің өзінде шет тілдерін үйреніп, басқа да шет елдерде жұмыс істеуге қатысты мақсат қойып отыр. Тіпті осы жасында жақындап тағы бір мамандықты аяқтады. Ол деген өте қалыпты жағдай. Біздің ендігі заманымыздың ыңғайы соған келеді. Сондықтан ешқандай алаңдаудың қажеті жоқ. Кемшілік емес, ол керісінше сіздің осы уақытқа шейін ізденімпаздығыңызды жоғалтпағаныңыздың, өміріңізді таптаурын әдеттерден арылтып, ары қарай тағы да жандандырғыңыз келетінінің белгісі. Сондықтан қысылмаңыз. Өз рухани өмір мектебін ашуыңызға әбден болады. Қалай қарайсыз? Жеке мектеп ашу ойыңызда бар ма? Жеке кәсіпке көзқарасыңыз деді. Жеке кәсіпке, басқалардың кәсібіне болса, көзқарасым әбден оң. Өзімнің кәсібіме болса, бір қарамағымда қызметкер айтып еді, түү шіркін дейді, сіздің мотивацияңыздың мықтылығы сонша, сіз осы ойыңыздың барлығын, сіз осы қабілетіңізді бизнеске арнаған болсаңыз, баяғыда миллиардер болар едіңіз ғой деп. Рас, енді ол арнаған болсақ баяғыда миллиардер болар еді. Егер өзім жеке кәсібім туралы болса, сол туралы кішкене айтайын. Мен соны бір құндылық деп қабылдамағандықтан айналыспаған болсам керек. Құндылық деп қабылдамағаным, менің рухани құндылықтарым мүлде басқа. Кеше де біраз нәрсе айттым ғой, сосын сөз саптауларымнан да қарап отырсыздар. Маған ләззат беретін нәрселер басқа да. Бизнес маған ләззат береді деп айта алмаймын. Сосын жалпы бірақ олай емес, сіз айтып отырғандай өте дұрыс айтып отырсыз, рухани өмір мектебі деген бір әдемі ойды айтып отырсыз. Қажеттілік болса мүмкін бір кезеңдер болғанда ашу керек шығар. Менің ойыма қазір не нәрсе көп келеді, ертеректе халық университеті деген бір тамаша бастама болған. Кеңес үкіметінің кезінде лекторийлер дейтін ол кездерде бір орындар болатын, әрбір ауданда, ол саябақтарда болатын, көп жағдайда бір бейтарап орындарда.
бизнесменнің ұстаным туралы. Бизнес туралы ойды мен кейін айтайын. Мен қазір өзіме қатысты кәсіпкерлік туралы ғана айтайын, сосын жалпы бизнес туралы кейін айтайын. Сонымен ол кезеңдерде саябақтарда әртүрлі лекторийлер болатын, сол жерлерге әртүрлі халықтың әртүрлі топтарының өкілдері жиналатын. Қарапайым жұмысшылар, еңбек адамдары, үй шаруасындағы адамдар, білімді ұстаздар болуы мүмкін, сан түрлі саладағы адамдар жиналып, солардың алдында белгілі бір профессорлар, ғалымдар, белгілі бір саланың майталман мамандары лекция оқиды, дәріс оқитын ол кездерде. Сол үшін ол жер лекторий деп аталған. Олар халық университеті деп аталған. Сонда қараңыз, қандай тамаша халық мектебі. Қарапайым жұмысшы да, қарапайым өмірдегі адам да барып, мысалға, бір күні әдебиеттанушы ғалым дәріс оқиды, әдебиетте небір тамаша жетістіктер туралы, небір образдар туралы, жаңағы мынадан бері біз айтып отырған көркем әдебиет, оны қалай оқыту деген нәрсе туралы сол жерден білім алады. Бір күні ол жерге келіп бір атақты химик дәріс оқиды да, химияның соңғы кезде жаңалықтарын бәріне хабардар етіп отырады. Бір күні келіп медик дәріс оқиды дегендей, мен осы халық университеті деген нәрсені дамытқым келер еді негізі. Өзі тегін кеңес беруге өте ұста адамында, сондықтан сол нәрсе қол келетін сияқты, бірақ меніңше ақысыз білімге деген құрмет қалмауы да мүмкін, қажеттілікте қалмауы мүмкін біздің қазіргі санада бөлек. Оның үстіне мүмкін күш-жігерді осылай қарай бағыттау керек шығар. Кішкене уақыт өткеннен соң ол жайлы ойланатын сияқтымын. Сіздердің тараптарыңызға қолдау күшті болса, сұраныс көп болса, онда мүмкін сол салаға кеп қалармыз. Қазір жұрттың бәрі бизнесті құндылық деп санайды ғой, санай берсін. Ол олардың құндылығы, менің құндылығым басқа дегендей. Мысалы, тіпті мен егер тренингтер ақыл түрде жүргізе бастауым да мүмкін, басқа нәрсе істеуім де мүмкін. Мүмкін, енді ол қалыпты жағдай ғой. Ол жай ғана адам еңбек еткен соң еңбектің ақысы болу керек қой, былай қарағанда. Бірақ мен оны құндылыққа айналдырып жүрмеймін ғой, мысалға, ақшаны мен құндылық деп қарай алмайтын шығармын. Бұған дейін болмаған нәрсе енді жол ортаға келгенде енді болмайтын шығар. Дегендей, құндылық деп санайтын адам санай берсін. Әркімнің құндылығы әртүрлі болу қалыпты жағдай. Сол бизнесмендердің бизнесті құндылық деп санағанның арқасында сіз бен біздің киетін киіміміз, ішетін тамағымыз дүкендерде сайрап жайнап бәрі алдымызға келіп тұр. Оларға рахмет, соны құндылық деп таныған үшін. Ұстаздарға рахмет, білімді құндылық деп таныған үшін. Соның арқасында біздің мектептеріміз ұстазсыз қалған жоқ. Сол секілді дүние ғой бәрі де. Медиктерге рахмет, бір кездер медицинаны құндылық деп таныған үшін. Солар болмағанда қазір ахуалымыз не болар еді? Мамандығымды өте жақсы көріп оқыдым, бірақ қазір 10 жылдан соң жұмыс таба алмай жүрмін. Мамандық қате таңдадым ба деп ойлаймын, заңгермін. Жоқ, қате таңдаған жоқ шығарсыз, бірақ мынадай нәрсе рас, енді сан өзгерсе, сапа өзгерсіне ауысады ғой. Бір кезеңде заңгерлік деген өте керемет сәнге айналды. Шын мәнінде сәнге айналып кетті, 90-шы жылдардың ортасында сәнге айналды. Сол кезеңдерде жаппай оқыған адамдар алдыңғы толқын үлгеріп кетті. Бәрі заңгер болып орналасты. Сондар алғаш ашыла бастағанда жаппай солай қарай ағылды. Көпшілігі нотариус болды, адвокат болды, жеке кеңес берушілер болды дегендей. Сөйтіп, осы да әсер етті деп ойлайсыз ба деген жаңа анаңыздың сөзі ма? Жоқ, ол әсер етпеді. Оған еш уайымдамаңыз. Қазір ойымды жалғастыра берейін. 10 жылдан кейін жұмыс табай алмай отырмын десең, сонымен белгілі бір дәрежеде жұмыс орындары толғаны да рас. Ол белгілі. Бірақ мамандығым бойынша жұмыс таппай отырмын деген нәрсе, бұл көбірек сіз жеткілікті деңгейде әзірге ізденбеген шығарсыз деген дұрыс шығар. Өйткені күн сайын дерлік жаңа кәсіп орындар ашылып жатады. Күн сайын жаңа біреу емес, бірнеше жүздеп, елулеп, жүздеп ашылып жатады. Ел көлемінде болса мыңдап ашылып жатады. Олардың әрқайсына дерлік міндетті түрде юрист маман керек. Бір маман мысалға бірнеше мекемеде қатар жұмыс істеуі де мүмкін. Заңгер маман барлық жерде керек. Заңгер маманы жоқ не мемлекеттік, не жеке меке кәсіп орны болмайды. Тек сіздің ізденісіңіз әлі өз орнында болмауы мүмкін. Демек сіз тұрақты түрде мысалға сіз қайдан қарап отырсыз мамандықты? Хедхандер сияқты сайттардан қарап отырсыз ба іздеуді? Тоқтаусыз барлық жерге резюмеңізді жіберіп отырсыз ба? Жоқ әлде басқа да қандай жолдарын қарастырып жатырсыз? Айналаңыздағы адамдарға барлығынан үнемі сұрап, осындай жұмыс орны болса маған айтыңдаршы деп тоқтаусыз ізденіс үстіндесіз бе сіз? Сіз үнемі қызық ойлар, өзара пікірлесе бастадыңыздар, ол да жақсы. Сіз үнемі сол мәселені қадағалап жүрген болсаңыз, сіз үнемі сол мамандық қайтсем де мен жұмысқа орналасам деген мақсатты қойып, қолыңыздан келген әрекеттердің бәрін жасап, табанды түрде тоқтаусыз жасап жүрген болсаңыз, сіз табасыз. Демек, сіздің тарапыңыздан әрекет аз болып жатыр деген сөз. Әрекетті көбейтіңіз, әрекетті күшейтіңіз, сайттарға анда-санда есіңізге түсіп кеткенде бір кірмеңіз. Күніне ертелі кеш тұрақты түрде кіріп отырыңыз жұмыс беруші сайттарға, заңгерге қатысты жұмыс, заңгер іздейміз деген нәрсе табылып жатса,
сізге хабарлама келетіндей мүмкіндігінше сайттарға сондай қызметтер бар, сайттарды соны пайдаланыңыз, тұрақты түрде әрекет жасаңыз, көп болса бір аптаның ішінде сізге қандай да бір жол көрінеді, байқалады өзінен өзі. Әрекет тұрақты болу керек, үзіліссіз болу керек, ұзақ та табанды түрде жұмыс істеу керек. 2 сағат бойы отырдығы, сондықтан егер міне 20 секунд уақытымыз қалды. Мен сіздерге алғысымды айтайын да қоштасайын. Үшінші рет тағы кірсек енді ұят шығар, иә? Оны келесі уақытқа қалдырайық. Белсенділіктеріңіз үшін баршаңызға рахмет. Өте көп рахмет. Бүгін де тура кешегідей қанша адам қатысса, бүгін де содан кем адам қатысқан жоқ. Ақырына дейін сұрақ қойып отырсыздар. Енді келесі аптада жалғастырамыз. Хабарлаймын. Аман болыңыздар.